Так, мынау идеал газ күйін теңдеуіне байланысты нелер есептер. Номер төртінші есепте бізде балонның ішінде гелий бар екен. Және оның балонның ішінде гелийдің қысымы P1 тең 150 P0. 150 P0. P0 деген бұл жердегі атмосфералық қысым. Sonunda balonda şarikler gelimin doldurgan şarlardı. Sonunda 90 pnol degen kalıptı. Yani balon içindeki kısım azaygan 90 pnol. Eğer proseslerin bəri tötin 25 gradus Celsius'de jürüvadır deydi. Stalar Сколько şarkı? Давление внутри надутого шарика 1,2 0. Yani şarkı içindeki kısım 1,2 0 deydi. Tak. T konstant deydi. No, bizde tıraktı deydi. Yani temperatura tıraktı. K şarkı kölemi balonun köleminin 10 esek kişi deydi. 10 esek kişi. Ya bizde kança şar örlüğü boladı. Şimdi bu cede bunda balon dik. Balondan şardı kaşettiğimize bu da şar. Tak. Екеуінде гелий мен мына нені кашеттейміз. Мынаның ішіндегі қысым бізде. Так. Көлемі V балон, V шар. Температурасы T. Температура T. Так. Мынаның ішінде қысым P. Мынаның ішінде қысым бастапқыда қанша болады? Бастапқыда P1 sonunda P2. Так. Негізгі теңдеу бізде PV тең nu R-ті. Міне осы теңдеуді қолданамыз. Идеал газ күйінің теңдеуін. Бұл жерде осы күйді біз 3 неге жазамыз? Бастапқы жағдайда балон үшін. Балон. Бастапқыда бізде қандай болады? P1 V балон тең болады nu R T. Nu 1 деп қояйын. Өйткені балонның ішіндегі газдың мөлшері ол кезде nu 1 болады. Енді соңғы күйінде соңында қысым P2 болып қалады. Балонның көлемі өзгермейді, ол тұрақты шама. Тең болады балонның ішіндегі қалған гелийдің мөлшері nu 2 болады. R T. Температура өзгермейді деп тұр бізде. Температура сол немен қала береді. Осы жерде бізде енді осы қарасақ, осы жерде nu 1 nu 2-ні тапсақ, nu 1 алынған nu 2 ол балонның ішінде қанша гелий шығып кеткенін көрсетеді. Nu 1 минус nu 2. Ол табатын болсақ, ол қалай болатын бізде? Барлығы тұрақты, тек қана өзгеріп жатқан P1 мен P2. Сондықтан бұл V балон бөлінген R T жақшаның ішінде P1 минус P2 болады. Міне біз қанша гелий балоннан шыққан гелий мөлшері. Балоннан шыққан гелий мөлшері. Ол қайда кетті ол? Ол мынау не? Дельта ню деп қояйын. Дельта ню қайда кетті? Ол бізде мына шарларды үрлеуге кетті. Бір шарға кеткен ню шар десек, бір шарға кеткен не? Ню шо десем. Онда бізде да. Деп қояйын. Онда
Kaça olat bizde ol? N köbütülgen nü ş. Yani biz mesela önce cevabında 500 deyip durgu yönde. 500 şar olsa bir şarga nü osunday mölçörde geli getse onu 500'ge köbütsek sol osuğan 500 şarga tolturulgan geli verdi. Ol kak arasında balondan çıkan geli. Ye. Sonuctan o şurada osu teyim olat. A nü şar ne getin? Na basak bu iki formula bize. Negizge formula mı? İdeal gaz kuyun teyinde o yönde. Мынау бірінші формула болып тұр. Мынау екінші формула. Негізгі біздің жазған нәрселеріміз есеп шығару кезінде. Және үшінші формула жазамыз. Шар үшін бізде. Шар ішіндегі. Ішіндегі. Гелий үшін. Үрленгеннен кейін. Е? Үрленгеннен кейін. Кейін. Бұл неге тең болады? Қалай болады ол бізде? P. P шарты қандай? P көбейтілген V шар. Ол тең New шар R тұғыр. Ол жерін әкеп орнына қоямыз. Мына жерден. V балон бөлінген R T P 1 минус P2 ol ten. N köbütülgen nü şar. A n nü şar degen bizde nege teng bolup turmun jerden? Na teng deuden. P V şar bölüngen R tolup. P V şar bölüngen R. Bu şeyden kıskartatındardı kıskartayık. Sandık modelini koyayık. Ne şıgat? V balon degen bizde. K köbütülgen V şar. Tak, P1 minus P2 teng boladı. Bu jaqta tak, RT'lar kıskarat. A, P1 minus P2'nin orna sırası nenin mänderin koyup keteyin. 150 P0 minus 90 P0 boladı. Teng boladı. N көбейтілген P'nin орнына 1.5 P0-ды қоямын. 1.2 P0-ды қоямын. 1.2 P0 көбейтілген V шар. Так, міне осындай не шығады бізде? Так. Үшінен қысқаратындарды қысқартамыз. Сонда бізде не шығады екен? V шар кетеді. P0 P0 ketet. Sodan n teng boladı. P0 ketip 150'den 90'da alatın bolsak 60k bölüngen 1.12. Nemese ol teng 50 köbeytilgen k degen şıgat. 50k значит 500 şıgat, e? Значит 500 şartı толтыруга болот экен. Так, түшүнүктү ма балдар? Сурак бар ма? Оны құр талқылай салай, номер 5-те. Номер 5-те бізде мынандай балон берілген. Тағы да. Және оған редуктор жалғанған. Редуктордың көлемі балонның көлемінен 5 есе кіші. Демек, мынау V редуктор болса, V балон тең 5 V редуктор. Және атмосфералық қысым басында мына P 2 атмосфера. Объем сазады 5 раз меньше балон. А, жоқында. Я, дұрыс 5 қой. 5 K деп берді бірақ. K есе. Енді басында мынау мына жерде краник жабық тұрады басында. Краник қойсам мында. Краник басында жабық. Сонда басында мынаның ішінде газ күйінің теңдеуі қандай болады? P V балон тең new R деп болады. А кейін кранды ашқан кезде ол мынаның ішіне полностью жайылады ғой. Жайылғандықтан ол уже қысым азайып қалады да, қысым өзгереді. P қандай да 2 деп қояйын, иә. P2 көбейтілген V балон плюс V редуктор, иә, уже көлем газ үлкен көлемге жайылды ғой, иә. Ол тең болады. New өзгерген жоқ бізде R. Олар өзгерген жоқ. Өйткені сол мынаның ішіндегі газ құры, мынаның ішіндегі газ. Ол бүткіл ненің ішіне жайылды.
Басында мынаның ішінде ғана болған, кейін ашқан кезде мынаның ішінде бәріне жайылып кетті бұл жерге. Сондықтан бізде сол газ зат мөлшері өзгерген жоқ. Бұл жерден екеуін қатынасын ала саламыз. Екеуін қатынасын алсақ, Нью-Йоркты екеуін теңестіре салсам да болады, иә? Сонда P2 неге тең болды? P көбейтілген V баллон бөлінген V баллон плюс V редуктор. Немесе ол тең. Мынаның орнына V редуктор, V баллон орнына K деген VP-ны қойсақ, онда P бөлінген K плюс V деген шығады, иә? Ал мына жақта жауап басқаша тұр. Қазір қараң, найти разницу начальный, айырмасын тап дейді. Айырмасы бізде как раз не болады? P минус P2 ғой, иә? Ол тең P минус P бөлінген K плюс 1 дейді, иә? Ортақ бөлімге келтірсем не болады онда? K плюс 1 бұға тиеді, PK яқта басқаша шығады, иә? Қаз. Мынау біріншіден редуктор емес, жаңағы ненің көлемі ғой. Редуктор арқылы деген не арқылы, краник қой, редуктор деп отқаным бұл жерде мен. Редуктор деген сол ненің кранигі. Елі қасын. Белі қой. Мынау редуктор емес, мынаны мен просто в дейін. Пустой баллон дейді. Так. Мына жерде мен мынаны не десем. Так, біріншіден осы жерді алып тастайын. Так, мында P деген жаңа мен орысшасын оқыған кезде кішкене байқамай қалыппын. P ол соңғы екен, соңғы қысым екен. А мен мына бастапқы қысым бойынша есептеп отырмын ғой, иә? Менде мына жерде керісінше екен. Бастапқы қысым бізде P0. Елде P0. А мынау бізде соңғысы екен ғой P. Иә? Солай ма? Стало равно. Соңында P болады екен. Мен жерде шатасып кеттім. Мына соңғысы P, бастапқысы P0 ғой сонда бізде, иә? Шатасып кеттім бағана. P0. Значит, мынау бізде қазір мынаны да алып тастайын. Так, онда бізге нені табу керек бізде? P0, P0 минус бастапқыдан P0 минус P-ны табуымыз керек, иә? 0 минус 1. Ол тең болады. P0 бізде K плюс 1 P болып тұр. Минус P тең болады. K көбейтілген P. Міне жауап осы болады. Не? Екеуінің айырмасы мынаған тең болады. Иә, жауап осылай. Поршенмен бөлінген не берілген екен? Номер 6. Мынандай поршенмен бөлінген ортасы дәл ортасында тұр, иә? Поршен дәл ортасында тұр. Екі жағында газ бар. Екі жағында газ бар, ортасы поршенмен бөлініп тұр. Так, енді былай дейді. Осының басында екеуінің температурасы бірдей. Бірақ біз соны бір жағын температурасын қыздырамыз. Сол кезде мынау бізде қай жаққа орналасу керек дейді. Бір жағының көлемі бір жағынан үш есе үлкен болады дейді ма? Так. Так, нагрет газ правой части сосуда, чтобы занимать левую часть, 3 раза больше. Стал 3 раза больше, чем объем занимаем слева от поршня. Значит, нам благо рекшкине. Не. Кыздыру керек та, сол кезде. Бізде мына жағы көлемі үш есе артып кетеді екен. Так. Сонда бізде берілгені P0, P0 және V 2 тең 3 V1. V2 деп қояйын. Ал V1. Мына басында P0, P0, P0. И мына жақта да P0, P0, P0. Так.
Екінші мұн жақта бізде қысым өзгереді екеуінде де. Қандай да бір пы болады. Бірақ поршын тепе-теңдікте тұрса, демек екі жақта қысым бірдей деген сөз. Әйтпесе бір жағының қысым көп болса, екінші жағы поршын қозғала бастайды ғой. Бір жағының қысымы аз, бір жағының қысым көп болса, күш сәйкесінше көп болады да қозғала бастайды. Енді көлем болса 3v2, сонда нерде мынау қанша болатында? V2 қанша болады бізде? Ол V0 бөлінген 2 болады. Иә? Мынау болса 3 V0 бөлінген 2 болады. Бірден жаза салайын. Температура болса мына жақ температура өсіп кетеді. Мына жақта сол T0 болып қала береді. А жоқ, мына керісінше мына жақта T0 болып қалады. А екінші жағын біз қыздырамыз. Сонда T-ны қаншаға дейін қыздыру керек? Сол идеал газ күйін теңдеуін жазамыз бұл жерде. Бізде T-ны тап дейді. Бастапқыда бұл жерде P0 V0 тең nu R T-0. Екі жағында бірдей. Мына жаққа жазсақ тең деп екіншісінде жағдайға. P көбейтілген V2, V2 дегеніміз 0 бөлінген 2 ғой, тең nu R T-0. Бұл сол жағы. Сол жағы. Оң жағында бізде P көбейтілген 3 V0 бөлінген 2 болады. Тең болады nu R T. Бұл үшін мынау оң жағы. Оң жағы. Осы жерде екеуін қатынасын алсақ не болады бізде? Екеуін қатынасын алсақ. Так. Мына жерден көрініп тұр бізде. Бірінші мынау 3 теңдеу бізде қараңдар. Бірінші теңдеу деймін. Екінші теңдеу, үшінші теңдеу. Егер біз 1 мен 2-нің қатынасын алсақ, одан не шығады? Мына екеуі тең, бұл жерден P тең 2P0 болады. Біріншіден P тең 2P0 екенін тауып аламыз. Ал екінші мен үшіншінің қатынасын алсақ, оның бізге қажеті жоқ екен ғой, иә. Екінші мен үшіншінің қатынасын алсақ, керісінше 3-ті 2-ге бөліп тастаймын. 3-ті 2-ге бөлетін болсам, онда не шығады? T бөлінген T0 тең болады. T бөлінген T0 тең ФФ кетті, В0 В0 кетті. Мынаған қатынаса 3 болып қойды ма? А, тұра тұрыңдар. Мына жақта температура өзгереді екен ғой, бәсе. Енді қысым азайды ғой. Мына жақта қысым температура өзгереді дей ма? Да, мына жерде правой части сразу да, что занимаем объем чем объем занимаемый газом слева от поршня, температура газа слева от поршня, а, поддерживается постоянно, дейді. Я вон, Т0 дұрыс екен. Яқта Т0 болып қала береді екен, я онда Т0 болып қала берсе, онда 3 болып қалады. Солай ма? 3 Т0 болады екен, жауап сондай. Ал егерде температура, екінші жағында температура өзгеретіндей жағдай болса, әрине ол енді процеске байланысты. Үшті. Температура тұрақты болып қалады дейді. Значит, осындай болады. Так, берілген мынандай колба берілген термометр. Бірінші жағдайда мынаның ішінде ауа бар. Жалпы мынаның ішінде газ бар, иә? Біріншісінде газ, мынау екінші жағдай, мынау үшінші жағдай. Мына сыртқы ортада бізде P0 қысым, демек ішінде де қысым P0 болып тұрады, иә? Мына жақта сыртта P0 болса, іште де әрине P0, өйткені анау сынап тепе-теңдікте тұру үшін екі жақтағы қысым бірдей болу керек. Так, енді мына жерде көлемі, мына көлем V0 болсын, жалпы колбаның көлемі. Ал мына жақтың көлемі мына жағдайда V1, мына жақта V2, мына жерде V3. Мынаның ұзындығы бірінші жағдайда L1 дейді.
Мына жақта L2 дейді. Мына температура T2 болғанда. Температура T2, температура T1. Температура T3 болған кезде, онда мынаның ұзындығы L3 болады. Болды, 3 жағдайға 3 күй теңдеуін жазамыз. Бір жағдайда не болады? А мына V1 демей қояйыншы, V1 деп жалпы көлемін алайын, жақсы ма? V1, V2, V3 деп. V1, V2, V3 болсын. Ал енді мынаның ауданы S деп алайын. Так. Мынаның бетінің ауданы мына жер S. S, S, S. S деген мына жердегі көлденең қимасының ауданы. Мынадай. Трубка ғой бұл, иә, осындай трубканың мынадай көлденең қимасының ауданы бар, иә. Соңғы жағдайда мына жерде не сынап шығып кетейін деп тұр да. Ең соңғысында. Сонда бірінші жағдайда бізде былай болады. T0 V1 тең болады. New R T1. Екіншісінде P0 V2. New R T2. New деген ол мынаның ішіндегі газына сарымен боялған жердегі газдың көлемі. Үшінші жағдайда P0 V3 тең New R T3 болады. Міне, үш теңдеу, үш күй үшін үш теңдеу жазамыз. Енді осы жерде өзгеріп тұрған не бізде? Тек қана V1, V2, V3 қой, иә? Сонда P0 V1 деген ол V0 плюс, яғни мына жердің көлемі қосылған мына бөліктің көлемі болады, иә? Екі бөліктің көлемі. Мынау колбаның көлемі V0 болса, мына жердегі көлем неге тең? S көбейтілген L1 болады. Екіншісінде P0 көбейтілген V0 плюс S көбейтілген L2 болады. Үшіншісінде P0 көбейтілген V0 плюс S көбейтілген L3. Міне, үш теңдеу, осы үш теңдеуден біз табамыз. Біріншіден біз мына екеуінің қатынасын алсақ былай шығады. T2 бөлінген T1 біріншіден. V0 бөлінген V0 бөлінген S L1 бөлінген V0 S L2. Осы жерде мен нені өрнектеп алсам болады? Менде осы мына жерде белгісіз не бізде? L3, S және V0 бар. Осы үшеуі белгісіз да. Ол үшеуін біз үштен кеу үш белгісіз тауып алсақ болады деген. Так, осы жерде мен былай істейін. Мынаны жаққа, мынаны жаққа көбейтейін да. Екі жаққа көбейтіп, V0-ді S арқылы өрнектеп аламын. V0-ді немесе S-ті V0 арқылы өрнектеп алсақ та болады. Былай болады. T2 V0 плюс T2 S L2 тең. T1 V0 плюс T1 S L1. Бұл жерден V0 тең болады. V0 мына жаққа кетеді. T2 минус T1 үстінде S көбейтілген T1 L1 минус T2 L1. Так, дұрыс па балалар? T1 V0 Так, мынау мына жаққа кетті. T2 минус T1 қалды. Мынау мына жаққа барды, ол минус болып барды. Сонда осындай шықты. Так, мұны осындай болды. Так. Мынау что-то теріс сан шығып тұр, иә, бізде. Так, мына жерде наоборот L2 мында L1 бар. Сонда мына жерде бізде керісінше болады. Мында сразу жазып қояйыншы бірінші. L2 L1. Мына жерде L1 болады. Мында L2 болады. L1 L2. Басқасы дұрыс, иә? Сонда мына жерде бізде керісінше болады. Мына T1 минус T2 десем болады. Сразу мына өзгерте салайыншы. Қала берсін. T1 минус T2. Үстіде минус, астыда минус. V0 плюс. Болды енді. И сол сияқты мына жерде осына келіп мында қойсақ та болады. Осы әкеліп мында қоямыз. И қатынасын ала саламыз. Сонда бізде, в общем, мынадан болды. V0 табылды.
Ya? Мына экөөнүн катнашын алсак мисалга. T3 бөлүнгөн T1 дей салайынчы. T3 бөлүнгөн T1 тең. T0 плюс L 3S бөлүнгөн 0 0 минус L1S. Так, бул жерде мен V0'dun oranına bundan al kep koysam, onda S tar kıskarıp kettet. V0'larında. Tek kana ne kalır? Jalpı bunun odan oğay kanday jolu var eken negizde. Nerede ayırma jol men V0, V0'dan kılıp ketken de bolatın da eken. Ekinci mına matematikasına köşeyin kazır. Ekinci bir oğay açısını aytayım. Misal, üç yerde. Bol, nerede arğara oranına koyasalamız çıkadı o. Men onu karastırmayın. Endi, nanday, bulay jasasak da bolat. Екінші. Оңай математикасына көшейік. Мысалға, мына жерде былай істеймін. Мына P0, P0-дан құтылу үшін бірінші мынадан мынаны алып тастаймын, мынадан тоже соны алып тастаймын. Сонда мына жерде былай қалады. T2 минус T1 көбейтілген UR тең болады. Мына P0, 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 P0 екеуін істейді. Жойылып кетеді да, мынау тек қана мыналар қалады. Сонда P0S көбейтілген L2 minus L1 kalır. E tura sol siyaqtına 3-dən 1-ni alıp tastasam T3 minus T1 köbeytilgen UR teng P0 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 joyulup ketedi. Qaladı P0S köbeytilgen L3 minus minus L1. Endi ekeun qatnasını alam. Екеуін қатынасын алсам, онда не шығады? L3 минус L1 бөлінген. L2 минус L1. Пұнор естер қысқарып кетеді. Мен яқынан Нью-Йорк қысқарып кетеді. T3 минус T1 бөлінген. T2 минус T1. Міне, осындай жеңіл болып қалды. Енді L3-ті табу бұл жерде оңай болады. L3 тең болады. L1 қосылған. L2 минус L1 көбейтілген T3 минус T1 бөлінген T2 минус T1. Міне, бұл жерде енді формула оңай шықты. Түсінікті ма? Сондықтан мына математикалық өрнектеу кезде соны қарау керек та, қандай жағдай ыңғайлы болады. Так, міне. Бізде T3 минус T1 T2 минус T1 я бәрі дұрыс екен. Так, келесі есепте бізде яғни S1 мен S2 берілген, температуралық T0, мынандай ыдыстың ішінде газ бар. Ортасы жалғанған екен. Ортасы былай. Трос па, бір нәрсе ме, қатты нәрсе, шлокпен жалғанған ғой. Демек, мынау қаншаға жылжыса, екінші жағы да соншаға жылжиды деген сөз онда, иә? Так. Екінші жағы соншаға жылжиды. Өйткені ортасында шток бар ғой бізде. Штогын сап қояйын қазір. Онда мына жақ x плюс 3 бөлінген 2x болады, иә? Мына жақ. 3 бөлінген 2x болады. Так, көлем не істеді? Мына жерде көлем бізде V1 болған дейік. Мына жақта көлем V2 болды. Азаяды. Так. Көлем V2 болды. Так, қысым ше? Так. Яғни тепе-теңдікте болу үшін мынаның ішкі қысымы P0 десем, ол мына сыртқы қысымға тең болу керек екен. Яғни сыртқы қысым P0, ішкі қысымда бізде P0 болады. Мына жақта да бізде қысым P0 болады, сыртқы қысым. Так, онда идеал газ күйін теңдеуін жазамыз. Бірінші жағдайда не болады? P0 көбейтілген V1 new R T0 болады. Так, V1 дегенді мен V1 демей-ақ V0 дей салайын сразу. V0 дей салайын. Сонда бәрі 0 0 0 болсын. Сонда бізде мында P1 көбейтілген V0. Екінші жағдайда
Bizde temperatura özgürdü. Onda kısım bär pnol bolup kaldı. Pnol köbөйтүлгөн V2 болду мына жакта. Пнол көбөйтүлгөн V2 тең болады. Ню өзгөргөн жок бизде сол газ T2 болду. Ошодон катнашын алсак, онда пнол бөлүнгөн V2 пнол бөлүнгөн T2 болот. Ошодон T2-ни табып алабыз. T2 тең пнол көбөйтүлгөн V2 бөлүнгөн пнол. Энди бизде тек гана мәселен V0 мен V2-ні табу ғана қалды. Так, өшеден V0 неге тең болады бізде? Бастапқыда ол. S2 көбейтілген X қосылған S1 көбейтілген X, иә? Так, немесе S1 плюс S2 X болады. Ал енді V2 болса, V2 ол тең болады. S1 көбейтілген 3 бөлінген 2X плюс алып сайсылай. S2 көбейтілген X бөлінген 2. Ол тең болады. X бөлінген 2-ні жақшаның сыртына шығарсам, жақшаның ішінде 3 S1 плюс S2 деген шығады. Орнына қойсақ, мына жаққа тең болады. T0 көбейтілген X көбейтілген X бөлінген 2 3 S1 плюс S2 бөлінген астында бізде X көбейтілген S1 плюс S2. Бұл осы жерден біз T2-ні тауып алдық. T2 тең T0 көбейтілген 3 S1 плюс S2 S1 плюс S2. Міне осы бізде шешімі болды. Так, номер 26-шы есеп. Берілген бізде ана график берілген. Идеал газ дейді. Зат мөлшері ню. Мына АБ процесінде деген. Роның тығат тәуелділік графигі берілген. Роты график берілген. Ро плотность газа. При каких условиях давление газа дейді? На 25% меньше максимального. Қандай жағдайда дейді? П. Бір қандайда бір жағдайда. Значит, 0,75 P максимал. Максимал неден? Температура T0 известна дейді. Және мұнда T0 берілген дейді. Максимал қысымның 75% құрайды дейді. Қандай жағдайда дейді. При каких условиях давление газа на 25% меньше. Сол қандай жағдайда? Бұл жерде T-ның температураның мәнін табу керек сонда. Бізде мынандай график берілген. Осында не берілген? Берілгені мынау бізде ро, мына жақ бізде т, мына жер бізде тұнар. Соңғы біткен жер, иә, тұнар. Қай жерде максимал болады? Мынау АБ процесс. Так, идеал газ күйін теңдеуін жасай қалды мен. ПВ тең ню эртені мен бірақ бұл жол былай жазайын. М бөлінген М РТ. Ол жерде мен нені тапсам былай болады. П тең болады. М бөлінген В көбейтілген РТ бөлінген М. А М бөлінген В дегеніміз бізде ол не? Ол қысым. Ол жерде тығыздық. Ол жерде тығыздықтың теңдеуін табуға. Ро. Ро температураға тәуелділік функциясы қандай болады екен? Ро тең болады Pm бөлінген Rt. Мына бізде қысым мен температураның арасындағы тәуелділік функциясы идеал газ үшін. Идеал газ үшін. Бұл жерде бізде тек қана температура емес, қысым да өзгеріп отыр. Иә? Қысым да өзгеріп отыр.
А по максимал кай кезде болот экен? То немесе ошодон тыгыздыкты тап кысы кысымды тапсам, кысым болду. Ро RT бөлүнгөн M. Да неге пропорционал болуп турбол? Кысым. Температурага да жана тыгыздыкка да пропорционал. Бул жерден бизде нен табуубуз керек? Мынау ро мен т'нын неси график берилген. Мынау коэффициент кандай да бир k болса бизде бурчтук коэффициент k болса онда не болот? Кез келген жерде ро мына жерде ро болса ро мына жердеги температура т болса мынау бизде ронун максимал мени э ро максимал бирок берилмеген бизде. Жалпы мынанын функциясы былай болады. Ро максимал бөлүнген т0 тең болады. Ро бөлүнген т минус т0 э. т0 минус т0. Мына жерден эки үчбурч мына үчбурч менен уксас. Мына үчбурчтун экөөнүн катнашына мына кабырганын мына кабырга катнашы мына кабырганын мына кабырга катнашына тең. Сол жерде мен бул жерде нени табып алам? Тын табып алсам болот ошол жерден. Значит, ро максимал көбөйтүлгөн т0 минус т тең ро көбөйтүлгөн т0. Бул жерде мен ро мен температурага байланышын табып алсам болот. А бирден жазып салайын роны. Жазып салайынчы. Bu şimdi rho'nu tabaslayın. Rho tüm buladı. 1 minus t bölüngen t0. Koyulgen. Rho maksimal. Rho maksimal bize tırak çıkarmak. Bu şimdi ben p'nin tüm diyorum. Onda bulay yazsam buladı. P tüm buladı. R t bölüngen m koyulgen rho maksimal. Taşan işte 1 minus t bölüngen t0. Енді ол жерде p максималды қалай табамыз? Мынау квадрат теңдеу болмаса бүйтіп жазсам болады. Былай жазайын балалар, чтобы түсінікті болсын. Т0 жақшаның сыртына шығарып жіберейін, т0 жақшаның ішіне кіргізейін. R көбейтілген ро максимал бөлінген m көбейтілген т0 тең болады жақшаның ішінде т0 көбейтілген т минус т квадрат. T kvadrat. Bunu osunday şama şaptır. Bu kanday tengdiyo bizde? Kvadrat tengdiyo. Bırak tarmaktar tümen karagan bulay nanday tengdiyo. Nanday. T 0 boğun gizde P 0 boğun gizde. P desek no bizde T bolsa no bizde kvadrat tengdiyo boğun. Yani görünüp durumda T teng 0 bolsa 0 boğun gizde. Ya? T 0 boğun gizde P 0 boğun gizde. İyi ikinci t0'ga teng bolgan kezde t0'ga 0 deb qo'y. U 0 bo'ladi. Maksimum qay yerda bo'ladi? Kvadrat tengdek dal o'rtasida bo'ladi, ya. Значит, t maksimal qay kezde bo'ladi ekan? P teng p maksimal bo'ladi ekan. P maksimal. Qay kezde? T 0 bo'lingan 2 bo'lganda. Bu bir adis osilay kvadrat tengdek bo'lsa biz netsek bo'ladi. Или bulay tapsak bo'ladi, qarangdan. Şeşim bire vaq bolatın, yani maksimal bolatın mən bire vaq mı? Qay kezde maksimal bolu mümkün? Ol şeşim bire boğanda ya p nemese şeşim bir p'nın şeşim bire vaq bolu. Nöşerde p şeşimi bir gana bolat. Bire oğana. Bir gana. Qay kezde kvadrat tengdeginin şeşim bir gana bolat? Eger diskriminant ten 0 bolsa. Ya? Дискриминант 0 болса. А дискриминант 0 болса, онда x-тің шешімі қандай болушы еді? x тен минус b бөлінген 2 a болады, иә? Не деді екен, плюс минус турасындағы d бар ғой, иә? Ана d 0 болғандықтан, мынау просто b бөлінген не болады. Енді бұл жерден қарасақ
Bu mına kvadrat teng deu üçin. Bu kança bizde? Bu degen t0 minus t0. 2a 2 degen 2 a degenimiz mında minus 1 bolup tur. Minus 1. Demek ol teng t0 bölüngen 2 bolup tur sonda. Bizim jağdayda ol t'nin mäni ya. Osunday bolup tur. Eger nen kvadrat teng deuni qarasaңız. Al negizgi şeşim her kaşan esteriñde bolsun. Ol bärli kvadrat teng deu bola bermeydi. Bunun maksimal mäni tabu üçin x türün mänleri. Ya bu maksimal tabu üçin. Ne isteymiz? Bundan tuğunda alamız da berilgen aynmalı boyunca. Bizim jağdayda t boyunca. T boyunca tuğunda alıp nölge teñistiremiz. Mınadan tuğunda alatın bolsak bunun tuğundusu ne bolar? T0 minus 2 t bolar. Onu nölge teñistiretin bolsak o şeyde t teñ t0 bölüngen 2 bolar. Mine osı bizde 3 jağdaydı qarastırıp otım. Bir jağday. Nereden biz özümüz ikinci jağdayım jeden neni gördük? Al mı jede bulay ekan. Da bir jağday. A deyip koyayın. Da B deyip koyayın. Bir şeşim çıkartın. Da bu. Da negizgi osılay tabılatın. Bu boyunca. Tak. Bunun maksimal mänini taptık. Ol t0 bölünген 2 deken. A boldu go bizge. Osın şeşu kerek edi go ya. При каких условиях давление газа? А на 25% меньше максимально. Biz gaz maksimal mänini taptık. Maksimal bolgan kезде p kança bolar? Maksimal män, ya. A ikinci bizge kereği kança bolup tur deydi. Bizde bizge kereği p kançağa teng bol deydi. P0, P0 demeyin nerede? Nerede P0 demeyin? P0 degen jaŋa da P1 dep koyayın. P1 dep koyayın. Munda T1 dep koyayın, ya. Sol kezdeki tın tabuk. Tak. Bu o şerde bizde P1 teng P1 teng 0.75 P maksimal. Am jerde p maksimal nege teng bolup tur sonda? P maksimal tabatın bolsam p maksimal teng boladı. Mına t'nin oryna neni koyam? T0 bölüngen 2'ni koyam. Sonda kay formula et bizde? Mına go bizde. P maksimal p'nin men formulası mına go? Negizgi formulası mına go qarangdar. Negizgi formulasını biz jaŋa şeşip koyğanbız. Yaqqa. P'nin formulasını köşetip koyayım mı? Bizde. Osı nemese mına alsaq da bolat. Mına P bölü 2 deyip koyayım. Onda bizde P maksimal teng RT Rho maksimal bölüngen M köbeytilgen jaksa içinde 1 minus 2'den 1 2 mında 2 M bolar ya boldu. Bu da osunday bolar. Bu maksimal mäni. 2 m. Mana bizde bu p maksimal mäni anıkladık biz. Al endi mına p'nin mänini anıktasak ol teng bolat 0.75 degen 3 bölüngen 4 pa? 3 bölüngen 8 r t rho max bölüngen 2 m. Tak, p1 osıqan teng, ya? Tak, ol teng boladı 2-nji rho rt bölüngen m go, ya? Rho rt bölüngen m. Tak. 8-den 3. Tak, balalar mына жерде bir kate ketip kaptı. P maksında t0 bölünge 2 olduğundan da t0 bölünge 2'ni koyam go, ya? Sonuçtan ne jerde t0 bolar, ya? Sonuçtan bu jerde t0 bolar eken. Olay bolsa bu jerde mende t0 bolar, ya? T0. T0. Endi osını teñistirem, mına p1 osıqan teñ go, ya? Sonu negizgi formulağa mına örnekpen teñistirem. Men birinci örnekte qoyup qoyayın, ya? Osını mına bize taptık, onu teñistiremiz mına birinci örnekpen. Mına birinci örnek. Birinci örnekpen teñistiremiz.
Но бізде повердің мәні. Жаңа таптық. 0.75 максимал болу үшін. Сонда бізде осы нелер қысқарып кетеді. R, T0, R, Rho max, M дегендер қысқарады. Сонда бізде бір жағында қалады. 3 бөлінген. Мында мен 2-ні қойып қойыппын ғой. 2-ні көбейтіп жібергем, еще қойып қойыппын. Мында 2 M болмайды. Просто M болады. 3 бөлінген 8 көбейтілген T0 тең болады. Мына жақта R қысқарды, M қысқарды, Rho max кетті. T минус T квадрат бөлінген T0. Бұл жерде мына квадрат теңдеу шықты. Мына жаққа бәрін шығарып жіберсем. T квадрат минус T0 T плюс 3 бөлінген 8 T0 квадрат. Тең 0. Мынадай квадрат теңдеу шықты. Так, дискриминантын тапсақ. Тең болады. T0 квадрат минус 3 бөлінген 2 T0 квадрат. Теріс шығып кетті онда. Мүмкін емес қой. Мына жерден көрініп тұр, иә? Егер мынаның максимал мәні мынау болса, бұл максимал. Онда 0.75 бұл максимал деген мына жер ғой енді, примерно былай болып тұр ғой, иә? Сонда бізде мұны көрініп тұр, екі шешім бар. Мына жерде бір шешім болады. Мына жерде екінші шешім. Т-ның екі мәні бар. Қазір мына жерде бір қате кетіп қалған сияқты, қазір қарап көрейін. Так, мына жерде мен байқамай қаппын балалар. Мына жерде 2 емес, 4 екен ғой мында. 2 емес, 4 болады екен. 4 болады екен. Өйткені мында бар. Мына Т0 бөлінген 2 болады мында, Т0. И мында Т0 бөлінген 2 болады. Сонда мына жерден 2-ден 1 шығады. Мынадан 2-ден 1, 4-ден 1 болады. Соны байқамай қаппын жа. Так, олай болса мына жерде бізде 8 емес, 0.75 қой, 4-тен 3. И ана 4 көбейтеміз, мында 16 болады екен. 8 емес, 16 болады екен. 16 болады екен. Значит, мына жерде 16. И мына жерде 16. И мына жерде 2 емес, бізде 4 болады, иә, уже. Так, 16. 16. Мында 4 болады. Демек ол 4-тен 1 0 квадрат. Олай болса T тең болады. Минус B. Минус B деген T0. Плюс минус 4-тен 1 T0 бөлінген 2 болады. Бөлінген 2A. 2A деген 2. Сонда T0-дің бір мәні. T-ның бір мәні. T1 тең болады. Мына жерде мен T1 деп қояйын сразу. Мына жақта мен T1 деп белгілегем ғой жаңа. Полы жағдайда T1 деп қояйын. T1, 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 T1. Сонда мына жерде T1 болады. T1-дің бірінші мәні қандай болады? Плюс болса 3 бөлінген 4 болады. 3 бөлінген 4 T0. Екінші мәні 4-тен 1 T0. Міне осында екі мән шығады. Мен как раз жаңағы 3 жауабына. T0 бөлінген 4, 3 T0 бөлінген 4, T0 бөлінген 2. Міне осы жауабы бізде жауабы осы шықты.